Ой, достар, ұттым. Өттің суын тазалап болдым. Енді қазір маған жителдер маған бағана бір бәле айтамын деп еді, соларға барып келейін. Жителдер, чё там мен жителдер не болып жатыр мына жақта? О, чё там, Ринат, қалайсың? Аха, жақсы, өздерің қалайсыңдар? Өтті тазалап біттің ба? А, иә, иә, біттім ғой, чё там, айта беріңдер. Короче, Ринат, в общем, біз саған тапсырма берейін деп жатырмыз, орындайсың ба? А, тапсырма дейді? Ол қалай сонда? А, біз сен алдында Free Fire'ға барған видеоны көріп қалдық та, короче, сол жаққа барып, бізге, в общем, біздің заданияларымызды орындасаң, біз саған 100 мың теңге береміз. Free Fire'дан сендердің тапсырмаларыңды орындасам 100 мың теңге бересіңдер? Ол қалай болады екен? Короче, біз саған, в общем, 10 күн қатарынан тапсырмалар береміз. И сен сол тапсырмаларды орындап, 10 күн қатарынан екінші каналға видео шығарып, сол тапсырмаларды орындасаң, біз саған, в общем, негізі 100 мың теңге береміз. Мақұл, онда жарайды. Так, короче, достар, мен, в общем, Free Fire'ға кірдім. Енді, что там, житель, давай, айта бер. Короче, Ринат, в общем, сен Free Fire'ға кіресің да, в общем, ең бірінші екі тапқан қарумен атысасың до конца. И топ алуың керек, короче. Все, онда болды, житель. Болды, достар, короче, жительдің тапсырмасын естідіңдер деген ойдамын. Ал біз видео қарай кеттік. Так, достар, короче, наконец-то мен әрең дегенде кірдім. Енді, достар, жительдің тапсырмасы бойынша мен ең бірінші тапқан қарулармен атысатын боламын. Все, біз дайынбыз. Сендер дайынсыңдар ма? Онда видеоға лайк басып, арнаға тіркеліп, тез осы каналға 1000 подписчик жетсек, ал біз кеттік. Так, ребята, в общем, не, что за фигня, мына жаққа адамдар талпа түсіп келе жатыр ғой, Мен өліп қалмайын. Өліп қалсақ, достар, ұят болады. Негізі видеоның СКС, ну, нормально. Маған, ол нормально. И мына жақта біздерде, бұл пистолет, короче. Окей. Мына жақта біздерде, и және де біздерде, йо, парафал нес? Достар. Мә, бірінші килл бар. Так, ё-моё, басына жүз елу алты бердім. Так, мына жақта біздерде, достар, адам бар. Сыртта адам жүр. Мен чё-то мышкам біртүрлі болып тұр, достар. Мына жақта сәл лагать етіп тұр ма, білмеймін, бір бәле болып тұр. Мен графиканы ше стандартный қойып тастаймын ғой деймін. Болды, енді біздер басқа қарумен ойнамаймыз, достар. Ош! Йо, достар! Потолок! Мә, достар, мен шошып кеткенсің ғой. Қуып жатыр, неғып ноутбугым қуып жатыр менің? Мә саған, өлтіріп тастадым. Түсіндер ғой. Мә саған, 3 килл жасадым. Все, найс. Так, біздерде чё за? Так, паранг. Мен бизон кетіп қалды, бизон кетіп қалды, достар. СКС ет менде. Бизон кетіп қалды, ренжімеңіздер, достар, біздерде бизон кетіп қалды. Так, біздерге керек емес нәрсе. Бросать ненужный заттарды, ненужный нәрселерді алып тастайын. Ноутбугым қуып, мышкам қуып кетті, яғни. Болды ма, біздерде мына жақта адам таусылды ма деген сұрақ біздерде туындап тұр. Так, мен қолымнан өліп қалғандар, ренжімеңдер. Ондай болып тұрады. Енді дисплейді қайтадан океанға қойып аламын ау деймін. Чё, мына жақта не? Высокий FPS. Высокий, высокий тұрады бізде всегда. Всё, достар, мен қайтадан, короче, океанға қойып алдым. Дисплейді, нормально болады деп ойладым. Просто жаңа, нет, жаңа дисплейден қуып кетті ма деп ойлағанмын. Жоқ, дисплейден емес екен, достар. Өз сол мышкам сәл қуып қалған ғой, тренировка жасамағаннан кейін. Всё, достар, біздер океанмен дальше ойнай береміз. Достар, біздер, ош, ё-моё, біздер мына жақтан атты. Ой, ну, тупой. Ешак басау. Ешак басау, біні. Сен өйтіп не істей бермесе мені, бауырым. Ол қалай болады екен? Сенің құның бір оқ қой. Негізі, достар, болды, менде ближка жоқ. Барынша СКС пен бір оқпен барлығын құлатуға тырысамын. Ничего, енді нормально. Достар, біздер машинаға отырдық. Енді былай кетейік. Біздер негізі машинада біздерде управление жоқ. Мына қараңыздар, мен артқа вообще жүре алмаймын. Тек тормозды баспасаң артқа қарай вообще жүре алмаймын. Сондықтан біздерге машинамен сәл қиын болады. Кеттік. Мен, короче, пик жаққа, жоқ, Бимасаки жаққа кеттім. Ол жақта адам болуы керек, достар. Мына қара, уже қуып жатыр мына жақта біздерді. Тырын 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 тырын. Адамдар, қаяқтасыңдар? Бимасакиға, Бимасаки жақта біздерде адам болу керек негізі ше. Біздерде Бимасаки жақта да адам болу керек. Біздер барынша бәрін өлтіріп төнуге тырысамыз. Бимасакиде адам бар ма біздерде? Бимасаки, мен келдім. Адам болса келіңдер, адам жоқ болса келмей ақ қойыңдар деген сөз ғой, в общем. Оның өзінде мен 4 кило жасап алған болатынмын. Солай. Біздерде адам келе жатыр. Так, мына жақтан бір сен қой, оның несі қосылды? Все, минус. Мотоцикліңнен неге түстің? Келе бермейсің ба, досым? Ал алдында, менің основной каналымда, достар, мен алдында пикта өліп қалдым. Кім біледі, кім білмейді, сол видеоны қарап кетіңдер. Так. Кім бар? Крышасында адам жоқ па екен? Әйтеуір бір крышасында жалмауыздар тұрады әйтеуір, крышасында жалмауыздар тұратын еді ғой. Негізі, достар, океан маған ұнамады. Негізі көргенмін ғой, океанмен ойнап көрейін деп. Бірақ маған ұнамады, мына жақта адамдар жүр бізде. Зонадан желініп. Так, оның біздер, тоқ, мен неге ошақ қой. Так, 51 алдым. И біздерде СКС-пен оны минус етіп тастадым. Біздерде қоржынымызда 6 ел. Бұл жаман емес. Біздің зонаның сыртында да адам болған сияқты еді, бірақ ол өліп қалды ма? Мынау өліп тастады ма, білмеймін. Қоштасын. Так, граната. Ой, ё-моё, нені алып жібердім мен? Ключ оружия. Ключ оружияны аша салайық. Так, открыть етеміз біздерде. Так, біздерде о, жаман емес. Біздерде 11 аптечка жинап алыппыз. Так, 2 супер аптечканы алып алайық. И осыларды алып алайық. Басқа біздерде ештеңе жоқ. Біздерге оружие керек, басқа оружие керек емес. Негізі жынды деп ойлап, мынау мені көріп отқан 11 адам мені жынды деп ойлап отқан шығар, достар. Так, мынаны қосып жіберейікші. Біздерде мына стенкінің артында адам болуы мүмкін. Қошам тұр өйткені ол. Қошам тұр или жоқ па? Жоқ. Кетіп қалған сияқты, иә, ол асыға түсіп кеткен, значит. 5 адам қалған. Достар, мен, факторидан адам көрдім. Ка, оған атпай ақ қояйын пока что. Дальше қуалап, бір бәле қылып, топ бір алмасам да мен бұл видеоны салатын боламын. Өйткені біртүрлі уже ойнап-ойнап келіп топ бір алмасам негізі ұят болады негізі мына жақта. СКС-пен қададым ғой бәрін негізі, иә. Бірақ бағана ноутбугым қуып кеткен кезде парафалмен не істедім? Түк, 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 түк. Жақта бізде де адам бар. Адам бар. СКС-пен топ бір. СК, а, мына жақта адам бар. Қазір шығады. Оңбағандар ай. Мен жан жақтан қинап, сендерге не көрінді? Ой, жақтан тұр ғой. Жан жағымнан қинап жатыр достар мыналар мен. Үстімде адам сияқты менің ше. Мен қысылып қалдым негізі мына жақта. Кетіп қалайыншы мына жаққа, ё-моё. Мына жаққа сен қоя салайын. Всё, мынаның несі қосылды біздерде? Ол біздерде минус. Болды, жата қойшы. СКС-пен негізі СКС-ның патшасы дейтін ат қойып аламын ғой негізі өзіме. Бірақ достар, мен әлі әзір қатты ойнамаймын. Біздерде мына жақта граната кетті ғой. Ей, что за? Что за безобразие? Что? Уху. Мына екеуі маған жабылып кетпесе болды ғой. Менің ноутбугым ше қумайтын кезде қуып қалады негізі достар. Ондай бар енді менің ноутбугымда. Кілең жақсылар қалды ау деймін, иә? СКС пен уже ближе, близ, біз ближка келдік. Ал қалай болады екен енді, достар? Дроптың қасында адам жүр. Біздер не бар өзі? Уху, зона мен жақта екен, ә? Қазір ол мен мына жақта бар деп, ол мені біліп тұр. Қай жаққа кетіп қалды анау? Так, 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 так. Татсоймен кетіп қалды анау, жақсы ойын сияқты негізі, игрок. Жақсы игрок екен. Қай жақта анау, е? Қай жаққа жоқ болып кетті? Ош! Тупой. Так, мыналар өздері атысып жатыр. Шетінен кіріп кетемін ғой деймін. Кімнің өліп бірінші өлгендерін қарайын ба, не істеймін? А мен тұрғанымды білмей ма? Байт етейікші. Байт ет, байтқа байтқа шыға ма анау? Көп сөйлей алмай кеттім ғой мен даже. Байтқа шығасың ба, шықпайсың ба? Ана төбе, о, өз өзін пат етіп қойды анау. Анау уже төбеде. Қиын болайын деп тұр, достар. Соңғы неге? Так, мына жаққа бір шығып алайын. Қиын болады. Мынаған неғып граната лақтыра салмаймын, е? Өз өзіме граната лақтырып қойғансың ғой. О, соңғы гранатама түскен ғой анау. Так, енді достар СКС-пен, СКС-пен, ё-моё, достар, СКС-пен 8 килл істеп тастадым. Тимиться етесің ба, бауырым, менімен бірге? А, да, СВД, о, брокпен қадайды қазір мені, если чё, шықсам. Охо, ана братишка уже түсіп кетті. Алдымнан шыға ма? Анау мен аяқтан күтіп тұр ма, или қалай? Мен жаңа аяқтан көрдім оны. Братым, жүз жиырма алтысын қададым. Так, СНС кетеді елдің жақта. СВД, СВД мен СКС, достар. Кім от аткен? Ол мені бір оқтан қадай алады, если чё. Ё-моё, сен қалай, қалай? Ё, МП3 алып алды анау! Ё-моё, сен кім қаяқта? Ай, ё-моё, жаңа ноутбук қуып кеткенін айтамын да, е. А ну-ка, шығады. Е, бой, достар, ұттым! Үндей алмай кеткенсің ғой, вообще сөйлей алмай кеттім ғой ноутбугым қуғаннан. Ужас, еба. Достар, үш мың екі жүз урон ұттым мен, наконец-то. Достар, ебать, бүгінгі видеосы лайктарды басып, ана жаққа ұмытпаңдаршы, еба, потолок болды мынау.